Сәлем достар, бүгін өте дәмді, өте нәзік болып шығатын осындай бөбекбай тортын дайындайтын боламыз. Ең алдымен шоколад пен сары майды водяной ваннада немесе микроволновкада жақсылап ерітіп аламыз. Келесі кезекте жұмыртқа мен қантты араластырып аламыз. Бізге 4 жұмыртқа және 150-200 граммдай қант керек болады. Бірінші жұмыртқамызды 1-2 минут жақсылап көпіршігенше араластырып аламыз. Одан кейін қантымызды аз-аздан видеодағыдай қосып, массамыз көпіршіп, ағарғанша жақсылап миксермен араластырамыз. Дайын болған массамызға бір келкі болып еріген шоколадымызды құямыз. Шоколадты құйып жатқан кезде массаны міндетті түрде миксермен араластырамыз. Себебі ыстық шоколадқа жұмыртқа түсіп қалуы мүмкін. Массамызды бір келкі етіп миксермен жақсылап араластырамыз. Ал енді құрғақ ингредиенттерді дайындап аламыз. Он какао қуіпсыздықшты жақсылап араластырып аламыз. Құрғақ ингредиентті шоколадты массамызға 2-3 бөлікке бөліп қосамыз. Құрғақ ингредиентіміз шашып кетпеу үшін миксерді қоспай, осылай араластырып аламыз. Содан кейін миксерді қосып, бір келкі масса шыққанша шамамен 3-4 минут жақсылап араластырамыз. Бізде қоюлылығы осындай масса шығу керек. 4 пергамент қағазын дайындап аламыз. Пергамент қағазына дөңгелек форма шығарып аламыз. Бізде осындай дөңгелек форма шығады. Дайын болған пергамент қағазымызға массамызды теңдей көпке бөліп саламыз. Ол үшін кондитер мешогын қолдансаңыз болады. Осылай етіп кондитер мешогына массамызды құйып алып, пергамент қағазына бір келкі етіп құйып шығамыз. Егер кондитер мешогы болмаса, массамызды осылай етіп, пергамент қағазына жайып шықсаңыздар болады. Шамамен 5-7 ас қасық кетеді. Корждарымызды қызып тұрған пеште 190 градуста шамамен 5-7 минут пісіріп аламыз. Піскен корждарымызды суытып, форманың көмегімен бір тегіс домалақ қылып кесіп аламыз. Бұлай жасау өз қалауларыңыз. Артық бөлігін кеспей, корждарды осылай жинауға да болады. Ал енді кремін жасаймыз. Бізге 33%-тен жоғары сливки, творожный сыр, қант ұнтағы немесе қант керек болады. Айта кететін нәрсе, сливки мен творожный сыр міндетті түрде холодильникте сақталу керек. Бірінші, сливкемізді баяу 1-2 минуттай жақсылап араластырып аламыз.
қант ұнтағы немесе қантымызды аз-аздан бөліп салып, кішкене қою болғанша жақсылап миксермен араластырамыз. Клейгейіміз кішкене қою болғанда творожный сырымызды қосып, бір келке етіп, жақсылап миксерлейміз. Біздің креміміз дайын, осылай формасын жақсы ұстап тұру қажет. Дайын болған кремді кондитер қапшығына саламыз. Егер болса 807 нөмірлі насадканы қолдансаңыздар болады. Суған корждарымызды осылай етіп қойып, тортымызды жинайтын боламыз. Осылай етіп, кремді шариктен шығарамыз. Егер насадкаңыз болса, кремді шариктер әдемі шығатын болады. Корждың барлық бөліктеріне кремімізді осылай етіп, тегістеп жағып шығамыз. Тортымызды жинап болдық. Енді үстіне шоколадты ганашты дайындаймыз. Шоколадты ганаш жасау үшін сары май мен шоколадты водяной ваннада ерітеміз. Сары майдың орнына клейгей қоссаңыздар да болады. Бір келкі болып еріген ганашымызды 1 минуттай суытып, торттың үстіне қоятын боламыз. Шоколадты ганашымызды торттың бетіне 1 келке етіп жақсылап жағып шығамыз. Мендегі шоколад, орехы бар шоколад. Шоколадты жағып болғаннан кейін тортты холодильникке 1 сағатқа қойсаңыздар болады. Бірақ мен 5-10 минуттан кейін тортты әсемдеуді бастаймын. Себебі шоколад қатпай жатып тортты әсемдесеңіздер, торттың әсемдеген заттары шоколадпен бірге қатады. Торттың үстіндегі заттар құламай, нық әдемі болып тұрады. Тортымызды өз қалауымызша әсемдейміз. Мен жеміс жидектермен әсемдедім. Мінекей біздің вупи-пай тортымыз дайын болды. Сіздермен болған Назерке. Егер видео ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басыңыздар. Алдағы уақытта көптеген рецепттермен бөлісетін боламын.